Жасы 100-ден асса да тоқма тоқып, істі кет. Сырымдық қамида женің көрген түйгені теңіздей терең. Алтын құрсақтана бүгінде әулеттің ғана емес, бүтін елдің бәйтерегі болып отыр. Қамида Балтемен қызы 109 жаста. Ата-анасынан ерте қалған ол тағдыр тауқыметіне қасқайып қарсы тұрды. Адалдықтан аттамады, еңбекпен есейді. Ол қызын өсіріп өндірді. Ғасырдан астам ғұмырдың иесі атанды. Әкем бір жасымда өліп қалды, шешем төрт жасымда өліп қалды. Олардың қайда еткен жалғыз апам болыпты. Сол апамның тәрбиесінде болыппын. Апам менен 10 жас үлкен болыпты. Қарияның құлағы сыр берсе де жанары жаңылдырмаған, көзейнекті керек етпейді. Ұзақ жасаудың сырын еңбекпен байланыстырады. Жарты ғасыр сенімді серігі болған тігін машинасын қазірде ұршықша ереді. Ұрпаққа қажет киім-кешекті өз қолымен дайындайды. Қолым қозғалып отырсын деп тоқиым қазір. Қолым қозғалмай қала ма деп қорқыппын. Арасында бүйтіп өткіземін, арасында лақтырып тастап жатамын. Бірнешеуін тоқыдым баяғыдан. Кейуана үшін ағаштығой қыстағының орны бөлек. Отасқан жарымен өмірдің түрлі кезеңін басынан өткізген батырананың ұлғызының кіндік қаны да осы жерде тамған. Содан болса керек, өз үшінде, ұрпақ үшінде бұл жердің орны ерекше. Алдымыздағы январда 110-ға толайын деп тұр Алла осы. Қазіргі енді жағдайы жаман емес. Былай да сыртқа шығып еркін жүрмегенмен үйдің ішінде өзінен өзі жүреді. Өзі тамағын өзі ішеді. Жаңағы азын шоғын тоқымасын тоқиды, әңгімесін айтады. Құлақ естің кіремеген болмаса, бұл әлі көзі жақсы көреді. Ана базадағы сиырлардың қанша келіп, қанша кетіпжатқанын бәрін көріп отырады. 8 ұл қыз тәрбиелеп өсірген батырана бүгінде 30 немере, 87 шөбере сүйген, 5 шөпшегін бесікке бөлеген. Ұрпағы қара шаңырақтың түтінін түзу түтетіп, еңбектің тәтті нанын татып отыр. Темір жолда да жасаған, топырақ тасу, бөгет салу бөтімді. Оның соңынан біздің әкемізге қосылғаннан кейін мал баққан, көмекші болған. Жылқыда әкем жылқы баққан ғой, сол жылқыға көмекші болып атқа мініп қымыз ішіп соның десе арқасы ма екен, енді осындай жасқа келіп тұр ғой. Анамызға әлде де оны сүріп қасымызда болуын тілейміз. Ғасырды артқа қалдырған қамиде әже әлі тың, үй ішін қойып ауладағы шаруашылыққа да араласып кетеді. Анамыздың ғибратты ғұмыры айналаға ғана емес, жалпыға үлгі өнеге дейді ұл қыздары. Ернұр Күнәма, Дәурен Қажиахметов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.